Әпидоктың байымын деп тұрмын ғой мен. Әпидок деген кім? Мой әпидоктан май өле алмай жүрген бала ғой. Ой, әпидок елдің бәрі біледі ғой, мен Алматының барақолқысы түгел біледі. Астананың парламенті біледі. Әпидоктың қазымғы? Е! О, сол әпидоктың байы ғой мен. Орысша айтқанда күйеусі. Қайда кеп тұрсың сен? Сол бір сомдыққа келіп тұрған кондиционер сата ма сендерді? Мынау, ай бұл сөбір сұмдық саған мәгазин деп айтты ма? Жоқ, ана Абиток кондиционер алып келдіріп жібермеді, заказ берді. Мен Абиток танымай тұрсың ба сен? Танымаймын. Сен отырсың, мен саған асықпай айтып бердім. Мен анау жерге барып тыңдайыншы, айтып бер, айтып бер. Мынау жындың Абиток танымайды. Кімдер? Абиток деген молодец қатын ғой. Алдымен Абитокты әйел болып алу керек қой. Бұл Абиток анауында Абиток танымай отыр ғой, көзі бадырайып. Ой, менің атымды қайтесің, атымды өзімде ұмытып қалған. Мына елдің бәрі, әй, Апитоктың байы дейді, мен ауыл деймін бітті сарба. Пәмилемді Апитоктың байы болып кеткен ғой мен. Апиток деген, бұл Апитокке үйленгенге дейін менің вообще жолым болмаған жігітпін. Вообще. Қалай Апитокке үйлен, мына Апитокке үйленбей тұрып баяғы совет өкіметін келді ғой, Алматыда тұрамыз. Таңертең сағат 8-ге жұмысқа кетіп, 8-де қайтасың ғой, өздеріңіз білесіздер. Сол күнде сағат 8-де жұмысқа кетіп бара жатқан кезде, мен біздің көшеде бір үш жігіт күтіп алып ұрасың ғой. Күнде ұрасың. Жұмысқа бара жатасың, иә, 20 тиының бар ма дейді. Жоқ дейсің ұрады. Жұмыстан қайтып келе жатқанда, иә, темекің бар ма дейді, жоқ дейсің тағы. Күнде ұрады ғой, күнде құтыла алмайсың олардан. Ол жұмыстан басқа жолмен қалайсың, үйге қарай жатсаң алдыңнан шығады ғой. Қатып құтыла алмайсың. Бір күн жұмыстан келе жатып сүмірейіп келе жатқан, өлгім келіп келе жатқан, тағы да алдымнан шығады ғой, құдай осыдан тағы ұрады, тағы 20 тиын сұрайды ғой. Сөйтіп келе жатсам жол мынандай жетіп өтті, жуан темір жатыр екен. Қуанып кеттім ананы көріп. Енді ойлап мана үшеуі лос темірмен жатқызайын дедім. Қашанғы шыдайсың, күн тұрады ғой. Сол темірдің жанына жақындап барып тұрдым да, аналар қайда екен деп қарадым мен, ай. Сесем, анандай жерде тұр екен сен. Мені біліп тұр ғой сол баяғы. Темір бар ғой, несі ғой. Е, де. Үшеу жат қарап. Белгісі емес де. Үшеу аңтан. Ішіндегі біреу айтады, о, мына сорлыға жамбы дейін деген екен. Жамбы дегенді көрсетіп берем, белгілі дедім. Темір бар ғой. Орнынан қозғала бастады ғой. Келе жатыр. Ішінде біреу крутой бұйтқа. Бала, өлетін бала молаға қасады дегенді білесің ба дейді. Моладан біреу шыға келсе қайтадан қораға қасады дедім. Темір бар ғой. Келе жатыр өздері. Ішіндегі біреусі маған жанасып па деп бала бүгін қайтса кейінгі сау тұрғанымда кетші саған енді вообще тиіспейтін болайық деп. Кетіп қалсын деді. Ей, шын бол дедім. Ана маңдайын алдырып таңдайыңды түсіремін, білдің ба? Көзіңді жұлып алып мен асфальтке жаға саламын қазір. Білгісі білді. Біреу айтты, иманыңды оқи бер балам, өлесің деді. Орысша үш жаман сөз біледі мен. Үшеуін үшеуінде жібердім ғой. Темір бар ғой. Келе жатыр өзі, мен де бәле ғой жақындасын деп тұрмын ғой. Осындай жер қалған кезде ана темірді аласың ғой. Жерге 3 метр кіріп кеткен темір екен ғой. Сол күні тіс сынды. Жоқ, Апитоқ үйленгеннен кейін Апитоқ болады. Шәсіз берді. Айтып отырмын ғой, Апитоқ деген молодец қой. Бұл Апитоққа қалай байға тидім сол. Ой. Қалай Апитоқ үйленіп солай нормально болып кетті ғой жағдай деген. Бұл Апитоқ деген біз үйленген дерсіп едіңдер. Ой, мыналарын газет оқымайтын білесіңдер. Совет өкіметі келіп жаңа айттым ғой, бойдақ кезім. Мен Алматыда тұрамын, менің жүріп жүрген қызым Талдықорғанда тұрды. Алматы мен Талдықорғанның арасы 253 км. Бір күні үйде ісімісіп отырып бұтпандадым да, өсіп жүре береміз ба, үйленбейміз ба деп едім, ол давай деді. Соны үйдегілерге айттым, мен бүгін қатын алып қашып кесем бала ма едім, давай деді.
Олар шынымен қойды бауыздап, бауырсақ пісіріп кірісіп кетті. Олар шындап кірісіп кетті ғой, қоқырсын менден алып келейін деп, анау Бәкірбай деген досының крутой машинасы бар болатын. Ты че, машина деген крутой. Соны алып шықтық Талдықорғанға бару керек қой. Бәкірбай екеміз отырып алып тарттық қой москвичпен Талдықорғанға. Талдықорғанға жеткенше бастық. Совет үкіметін келді ғой, қорықпай істей бересің арақ деген таза ғой. Бал барып қыздың есігінің алдынан сықырып шақырып алдық, қызым шықты қасына бір подружкасын ертіп шықты. Енді мен сіздерге айтайын, подружкасын маған бір көргеннен ұнаған жоқ. Өзін сөйлеген сөзде осы сап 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 сап. Түсіндіңіз ғой, айтпай ақ қой. Түрінің көзінде ол. Мыстан кемпір одан жақсы. Бірақ ана жақсы көрген қызыңа подружкаң жаман деп айта алмайсың ғой, ұят қой. Жүре берсін деді маған, неге мен Бәкірбай бір ғой қызым. Сонда ана қызымда не істейміз деп едім, қыдырайық деп. Пожалуйста, қыдырайық дедім. Совет үкіметі кезінде Талдықорғанда қыдыратын жер көп қой. Сразу ұсталабай қалып барды. Ақшаның көзіне қарағам жоқ, сүйген қызыңнан несін аяйсың? Ұсталабайға крест алдында айттым, әр қайсымызға екіден пиразский бір партпейін талас дедім. Алдым. Әкім басшылығына келді, ана қызға айттым, мәселеге отыр, мен сені алып қалсам бітті, сөз қысқа деді. Патрушкам, бірге барсын, сізек қой. Не барамесін дедім оны, патрушкада кімге керек? Мәселенің артында жатады өтті ол. Содан Алматыға қарай тартық қой мәселемен. Алматыға жеткенше бардық. Естің алдында бибип, мен қатын әкелдім бибип деп келіп аттандап тоқтадық. Шампан атып, шашу шашып, құсың құтты болсын, келін құтты болсын. Ой, үш күн тойладық қой. Төртінші күн тұрып қарасам, біздің ауылдың кемпірлері ана патрушкасын орамаса алып қалды ғой. Сол әпиток қой қазір бірге тұрып жатырмыз. Ой, әпиток деген молодец, сендер білмей күліп отырсыңдар. Әпиток деген бас деген оны академик қой. Вот үйленгеннен кейін қазір ғой әпитоктың арқасында крутой болып отырмын. Үйде спокойно. Ол кезде совет үкіметі кезінде крутой бола алмайсың ғой. Осы Алматыдағы мәсі комбинатта жұмыс істедім, қазір жоқ. Квартирада тұрамыз. Мәсі кәмелеттен жұмыстан қайтқанда есікте контрольге көрсетпей екі қолтығыңа екі кусок ет, екі жегіңе екі кусок ет, сықырыңа сосиска байлап ақырын шығып кетесің. Ой, немен өкілесің, мен самия бағу оңай ма деп. Сол күнде сөйтіп ет әкеліп жүрсем бір күн әпитөк айтады, ей жынды мына жылқының етін соншама алып келіпсің, ішегін алып келсеңіз қазайландырып қояды. Көрдің ба, әпитөктің басы қалай бұл? Ол ішек деген мәсі кәмелетті былай ғой деседі ғой. Бірақ оны да көрсетпей алып кету керек. Бір күн жұмыстан кейін ана ішекте жатқан теққа ұрланып кірдім да, ішектің жылқының ішегін тауып алдым, мына отырған апамнан сұрап алыңдар, сенбесең жылқының ішегі ұзын болады ғой апа. Ой, оны алып алып мына кеуден жаның аштап шештім да, ішекті ісіп беліме орадым ғой. Орай бересің, орай бересің, орай бересің, орай бересің, орай бересің. Бір ап істетіп орам болды ма, мына жерден шарт түйіп байлап, сыртынан киімді киіп шығып кеттім. Ешкім білмей қалды. Совет үкіметі кезінде Алматыда қаланың ішіндегі автобус үйге баратын ең последний 12-де жүреді. Одан қалсаң бітті, таксиға ақша жоқ. Жүгіріп отырып сол автобусқа үлгердім, есігі жабылды. Бесақ дейінеді ғой біраз. Тастап жіберіп билетін жыртып алып автобустың арт жағы бос екен. Соған барып былс етіп отыра қап деп жан жағыма қарасам, автобуста бір 5-6 әйел бар екен. Мына жақтан бір орыс әйел маған жаман көзімен қарап отыр. Совет үкіметі кезінде орыстар жаман көзімен қараса қорқатынбыз. Ойбай, айымдаған не істеп қойдым деп ойладым. Әлгі әйел мені деп бара жатыр. Ай, осы менің билет алғанымды көрмей қалған шығар деп тағы да барып 5 тиынға билет алып келдім. Қайтып келіп отырып қарасам, ана әйелдің көзі қанталап кеткен, дір дір етеді. Ойбай, ай, мына бәледен қайтып құтыламын деп ойладым. Өзім танымаймын. Танымасам да здравствуйте деп қойдым мен. Әлгі әйел көгіріп кетті. Қалыс қалыс деді, мені атарға оғы жоқ. Ой, мынау сұмдық болды ғой деп тағы қалтамды іздеп жүріп 5 тиын тауып алдым да, қазір енді билет алғаныма сенесің деп әлгі тиынды алып алып, передайте пожалуйста деп тұра қалып еді. Ана әйел шыңғырып жүр, мааааа! Ол айғайлап еді, автобустағы 5-6 әйел маған жалт қарады да, олар да айтпас. Ал басты алды. Ол кезде орысша да түсінбеймін, не айтып жатқанын білмеймін. Мені жерден алып, жерден салып жатыр. Совет үкіметі кезінде бір орыстың қатыны біреуге айғайлады ма, басқа қазақ осы қосылып бірге айғайлайтын ғой. Мені жүндей түсіп жатыр еді.
жигиттер чыкманды ишкем жок. Сапсом, экинчиси менен чыгып келатым го, мен жумуштан келатым го. Сапсы. Не истек болгонун билмейм. Аналар айкайлай, коштум мен. Сүйтсе мана сектин усу чыгып калыптыр мына жактан. Жат, сет вот бирден айтса, осы күлөтүндөр бүт алдымен тыңдап алсаңдар сул. Ой, апа мыналар катсы болду. Ол апа жылкынын ишеги мен айттым. Дурус па? Ол жылқының ішегі күлетін әңгіме емес. Ол жылқының ішегі майлы болады. Ол свежий ішек. Оны мен бүйтіп қайтадан орнына салып қоямын. Ана автобус сайқалған кезде ол қайтадан шығып кетеді. Ол сұқа ана әйелді қайтадан бар жерде қалады. Оны қайтадан салып қоясың. Автобус қозғалғанда қып-қызыл болып қайта шығады ол. Ана әйелдердің айтпағаны жоқ. Мені жерден алып жерге салып жатыр. Енді еркек деген намыс бар ғой. Біреудің әйелін айғайлатып қарап отырасың ба? Жылым ұстап кетті. Мәзіргі әмелетті істегеннен кейін қалтаңда пастаян пысақ жүреді ғой. Пысақты алдым да ішектің үстін кесіп, терді лақтырдым. Күлгенді көрсетер едім. Ана автобустағы 5-6 әйел талып қалды. Ең бірінші бана бірінші айғайлаған орыс әйел есін дейді. Мен бетіне су септім ғой. Ақыры басын көтеріп маған қарап, көзін ашты. Көзінде бағанағындай асу жоқ. Маған біртүрлі жанашырлықпен қарайды. Басқа елдерде басын көтере бастады. Мына әйел бір кезде тілге келді ғой. Сөйледі. Что вы наделали? Енді ол кезде орысша тақын түсінбей бірден түсінгем жоқпын айтқан. Та түсінбедім де, извините, пожалуйста, деп қойдым. Сосын бұл әйел бар күшін жинап алды да, почему отрезали? Неге кесіптің деген түсіндім мен. Бірақ бірден айтсаң тағы құлақ бала ма деп қорқасың. Соны ақырын айттым, мадам, ты не беспокойся, он у меня длинный, деп тағы шығады. Секті әкеп Апитоктың қолына бердім, Апиток мұнан дайып қаз айландырып алды. Енді сол Апитокпен бірге жаңа не алып кел деп жіберді ме? А, кондиционер, айтып отырсаңдар, кондиционер өлтіреді ғой мені. Кеттім мен кондиционер іздеп кеттім, давай.